Қалада ұрпақ салауаты ұлт байлығы республикалық форумы өтті. Қоғамдағы өзекті мәселелерді көтеріп, оның шешу жолдарын көрсеткен маңызды кездесуге еліміздің беткестар психолог, заңгер, құқық қорғаушы мамандар келді. Форум президент жандағы әйелдер істері және отбасылық демографиялық саясат жөніндегі ұлттық комиссияның бастамасы. Республикалық форум халықаралық балалар күні мерекесі қарсаңында өтті. Бірақ бұл балаға деген көңілді жылына бірақ рет аударады деген сөз емес. Керісінше бұл күнде тек арзан ойын күлкі өткізбей, балалардың мәселесін көтеріп, оларды зорлық-зомбылықтан қорғауға үндеу қажет дейді. Танымал психоаналитик Анна Құдиярова. Балалар күні деп жылына бірақ рет балаларды сыйлау емес қой. 365 тәулік бойынша балаларды сыйлау керек. Сонда әрине, бәрібір ажықтан алсақ та, бер жақтан алсақ та, бірақ көкейтесті мәселе, оны көтеруге болмайды, оны көтеру керек. Жабылған қазан жабылған деп жазып отыра берсек, тағы да неше бүлдіршін. Мен бағана айтып кеттім ғой, ең қиыны әсіресе жасөспірімдер. Кішкентай бала енді оған ақыл жетпей қалатын шығар, бірақ жасөспірімдер мынандай қылмыстан кейін қалай өмір сүреді? Ұяттың ұяты, намыстың намысы дейді. Ана жақтан мына жақтан секіре салады, уды дәріні іше салады. Біз өзі кішкентай ғана қазақпыз ғой, бары жоғы. Соны неге сақтап қалмасқа? Анна ханымның есімі көпке етене таныс. Елдегі алғашқы білікті психолог ретінде танымал. Маман 20 жыл бұрын психологқа ақша төлеп, одан кеңес алуды күлкіге айналдырған қоғам қазір бұл мамандықтың қадірін түсініп отыр дейді. Мысалы, бұрындары 20 жыл бұрын өй ұятсыз, сенімен сөйлескеніме ақша төлеймін бе деп мені бір адамдар ұрысып беретін болса, қазір ұрыспайды. Қазір тек маған емес, менің шәкірттеріме маған көмек керек. Ішім жанып тұр, қызметіңіз қанша деп ақшаны бір деген сұрайтын, ол жеке мамандық екенін, ол жеке кәсіп екенін қазір түсінген адам өте көп. Мен ойлаймын, ол тек мегаполисте емес, қазір ана пандемия көмектесіп кетті ғой онлайн. Сондықтан бір кішкентай-кішкентай ауылдардан кейде адамдар сол WhatsApp арқылы жазып, звондап тұрады ғой, осындай көмек керек деп. Мен оған өте қуанамын. Бізде қазір саны да сапасы да өсіп жатыр. Адамдардың психологиялық сауаттылығы өсті, соның ішінде психологиялық мәдениет. Ал енді біздің қазір шырылдап осы форумды көтеріп жүргеніміз отбасылық психологиялық мәдениетті көтеру керек. Іште білмей төрт адам бар ма бұл отбасыда, 11 адам бар ма отбасыда, біріне бірі сеніп, бірімен бірі соны ашық алаңда талқыласа, алдын алуға болады. Дегенмен өзін психолог деп жарнамалап, жұртқа ақылы ақыл беретін коучтар көбейіп барады. Ал расымен жақсы психолог іздесеңіз, бір нәрсені білгеніңіз абзал. Мен көрермендерге, тыңдармандарға айтатыным, сіз қандай бір психолог? Е, ауылыңызда бар ма? Барыңыз. Бір дегенде жаман деп айтпаймын. Бірақ сол психологқа екі сұрақ қойыңызшы. Сіз өзіңіздің жеке психотерапияңыздан өттіңіз ба? Сіздің өзіңіздің супервизорыңыз бар ма? Осы екі сөзді, екі ұғымды түсінбеген психолог болса, кабинетін жауып, WhatsApp-ын жауып, оған бармай қойыңыз. Қазір Қазақстан бойынша әрбір аймақта мен шәкірттерім өсіп жатыр. Олардың барлығы міндетті түрде өзінің жеке психоанализінен өтіп жатыр. Енді өзінің тісі сасып тұрған стоматологқа сіз қалай барасыз? Сондықтан біз бірінші өзіміздің курсанттарымыздан, студенттерімізден жаныңды тазалап ал. Сенің де енең бар, сенің де әке-шешең бар, сенде де балағат неше түрлі қиын жағдайлар бар. Оның бәрін тазартып алады да, одан кейін көмектесуге дайын. Ал енді жұмыс істеп жатқан кезде супервизия дайын. Супервизия деген сөзді түсінбеген психологтан қаша беріңіздер. Форум аясында өзін өзі реттеу дағдылары тренингі мен әйелдердің өзін өзі қорғаудың тиімді әдістері тақырыбында шеберлік сағат өтті. Айтпақшы, мектеп психологтары қағазбастылықтан арылып, баламен тікелей тілдесуге үйрену қажет. Райгүл Еншібай, Арман Досмағанбетов, Ақтөбе телеарнасы.